Елімізде IT саласында жұмыс істейтін әйелдердің үлесі 31% ғана. Енді олардың қатары жаңа мамандармен толығады. Декреттік демалыстағы әйелдер, жұмыссыз қыз-келіншектер, студенттер мен 18 жастан асқан кәсіпкерлер де IT әйел бағдарламасына өтініш қалдырған. Жоба бойынша IT саласында жұмыс істегісі келетін 2000-нан астам әйелге білім тегін беріледі. Елордадан 668-і қатысуға ниет білдірсе, Алматыдан 371, Шымкенттен 63, басқа да өңірлерден 1200-ге жоқ өтініш түскен. Арнайы сертификат алғандар фрилансер болып, еркін форматта жұмыс істейді. Бұл Астана Хаб және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссиямен бірлесіп ұйымдастырылған шара.